Нұрсұлтан көшелерінің біріне қазақ поэзиясының падишасы атанып кеткен Фариза Оңғарсынованың есімі берілді. Қашанда шындықты жырлап өткір сөздермен әдебиетке өшпес із қалдырған ақын биыл 80 жасқа толар еді. Жақындармен туыстары шығармашылығын құрметтейтін дос-жарандар мен ақын жазушылар есімі берілген көше даңғыл жолға айналсын деп тілектерін білдірді. Тура Экспо ғимаратының маңында орналасқан бұл көшенің кеңдігін көріп қуанғандар Фаризаның өзі сияқты дархан көңілді деп еске алды. Мінезі қатал болғанымен жан-жағына жақсылық сыйлап жүретінін айтып, мінезін осы шараның өтімен тұспа-тұс келген Астананың алғашқы сарайазына да теңеп жатты. Көп замай ақынның есімімен аталатын көшенің салтанатты ашылуына келген балалары, туыстары, ақын-жазушылар мен қоғам қайраткерлері тарихи сәттің куәсі болды. Сияқты қақыған аязды таң атпай қаншама адам жиналды. Осы Оңғарсынованы еске алайық деп осы көшенің ашылуына келіп тұр. Соған бәріміз әрине іштей соған қуанып ішімізге сыймай тұр. 5 желтоқсанда дүниеге келген қазақтың ақын қызы Фариза Оңғарсынова биыл 80 жасқа толар еді. Ақын дүниеден озса да оның шығармалары мәңгіге қалды. Талайдан бері жазған еңбектерінің бір парасын кітап беттеріне жинап, басып шығаруды армандаған ақынның тілегі бүгін орындалғандай. Екі бірдей еңбегінің тұсауы кесіліп, көпшілікке таныстырылды. Ал ақынның шығармашылығын аңсайтындар оған деген сағынышын Мұқағалидің өлеңдерімен басады. Фариза, Фаризажан, Фаризағыз. Өмірде ақындардың бәрі жалғыз, шыдай-шыдай ақыры жалығармыз, бірімізден біріміз арылармыз. Біздерді де жоқтайтын жан болса егер, шаң басқан архивтерден табылармыз. Әрқайсы 5000 тиражбен басылып шыққан шілде және полдневный жаратты кітаптары енді әр өңірлерге таратылмақ. Өкініштісі сол Фариза Оңғарсынованың полдневный жаратты кітабын орыс тіліне аударған Татьяна Фроловская осыдан бір апта бұрын ғана өмірден озып, тұсаукесер күнге жете алмапты. Айжан Оралбекқызы, Дидар Елеуов, Информбюро, Нұрсұлтан.